Талдықорғанға қарасты Еркін ауылында газ баллон жарылып, 8 адам зардап шекті. Олардың 3-ші бала. 4-ші жағдайы өте ауыр. 14 жастағы баланың денесін 98%-ға күйік шалған, ал 48 жастағы тұрғының денесі 82%-ға күйген. Жарылыс салдарынан өрт шыққан жоқ, алайда тұрғын үйдің қабырғалары мен шатыры қирады. Болжам бойынша баллон пештің жанында тұрған. Апатқа осы жағдай себеп болуы мүмкін. Науқастарды аман алып қалу үшін Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларынан білікті мамандар шақырылды. Бір консилиум өткізілді, екі науқасының жағдайы профильное отделение ауыстырылды. Санавиация арқылы бір дәрігер комбустиола келді, қазір ол ем жалғастырватыр. Сондай ақ бүгін түнде Павлодар іргесіндегі Кемеңгер ауылында 6 бөлмелі үй бүкіл қора қопсысымен әп-сәтте жанып кетті. Өрт кезінде газ баллоны жарылған, тағы бір баллонды құтқарушылар үйден алып шықты. Тұрғындар үйден шығып үлгерген.